Сабит мырза бүгінгі тойда бой көрсете ме? Енді шаңырағыңызда белгілі, енді тұрмыстағы жансыз, жолдасыңыз бар десе де енді Айнараның әкесі ғой. Жоқ, бой көрсетпейді, себебі ол енді біраз басында қыздар барып жүрді, үйіне барды, жағдайын сұрап тұрды. Енді өзі сұрамаса, біз оған енді қайта-қайта барудың қажет жоқ деп ойлаймын. Жағдай сұрамағаннан кейін не істейміз? Оның үстіне мен жолдасымен тұрмыс құрып кеткеннен кейін тіпті әкелік махаббатты бергені соншалықты қыздардың өзі бір жылға жетпей сізді папа деп айтсақ бола ма деп жылатқан бізді. Себебі біз шыны керек енді жамандап тұрған жоқпын, шынымен әке мейірімін сізден көріп отырмыз деді. Содан кейін мен енді өздері шешеді ғой, мынаны істе, мынаны бүйтпе деп. Мен бала шағама жаңа былай істе, былай жүр, былай тұр деп айтпайтын адаммын да өзі. Сол себепті ол енді өзі іздемесе, өзі көмектеспесе, жағдайын сұрамаса, біз оған жалына бермейміз. Мысалға, Сәбит неге келмейді деген сұрақтар болып жатыр ғой, мысалға. Мен айтам да, енді бәрін Әлішердің өзі жасап атқанда, қанатын астына алғанда, енді сол әкесі, биологически әкесі екен деп мен тойым төріне Әлішердің дастарханына отырғызып қоймаймын ғой. Әлішердің сезімі маған маңызды. Әлішердің сезімі маңызды, маған басқа ешкімнің сезімі маңызды емес маған. Ол егер мен түсінемін да, қайта-қайта келіп, өздері хабарласып, өзі балаларына бірдеңесін жасап, сөйтіп жүрсе, менікі араластырмау, ол менікі ақымақтық болады да. Менде ондай, мен айтам, қыздар кейде ренжіп жасады да. Сіз андай комментарийларға ренжіп жатады да, осы адамдар неге сондай нәрсені көп айтады, ол бізге өзі жақындамаса бізден қандай мейірім күтеді дегенде, жоқ деймін, қой бір аман болсын, өзімен өзі бақытты болып жүре берсін, сендер оған ренжімеңдер, керісінше бақыт тілеңдер, оның басқа балалары бар, қазіргі жан-жарымен бақытты болсын. Мен шынымен айтамын, шынымен қазір енді мақтанып тұрған да жоқпын. Мен екеуі бас қосқанда мен кәдімгі дәретімді алып, 2 рәкат намазымды оқып, құрбан садақамды беріп, бақыт тілеп, дұға жасаған адаммын да. Иә, қыздың көңілі енді қыздар жаңағыдай өздері қалап тұрған жоқ та. Үнемі басында, ең соңында бір-екі рет барсаңдар дей бергенде екеуі маған қатты ренжіп айтқанда, сіз неге бізді сол жаққа тыға бересіз? Сіз папаның міне андай көңілі сізге маңызды емес пе? Не важно деп сұраған. Бұл ренжиді ғой. Бізді ол бетіп қабылдап, алақан құшағын жайып атпағаннан кейін біз сүмірейіп, қайта-қайта бара берген, үйтіп барғым келмейді, менде де намыс бар деп екеуі айтқан кезде өзім ұялып қалдым да.